Арма көрермен 24 кезет арнасында кезекті жаңалықтар. Қасым-Жомарт Тоқаев Сербия президенті Александр Вучичке көңіл айту жеделхатын жолдады. Мемлекет басшысы Нови Сад қаласындағы теміржол вокзалында болған қайғылы оқиға салдарынан көптеген адамның қаза табуына байланысты Сербия президенті Александр Вучичке көңіл айтты. Осындай ауыр сәтте достас Сербия халқының қайғы қасіретіне ортақтасып барша қазақстандықтардың және жеке өз атымнан сізге жақындарыңызға және басқа да отбасыларға қайғыра көңіл айтамын. Осы оқиғада бақилық болғандардың туыстарына сабыр, ал зардап шеккендердің тез арада сауығып кетуін тілеймін деп жазылған жедел хатта. Сербияның Нови Сад қаласында теміржол вокзалының шатыры опырылып, 14 адам опат болды, тағы 4 адам жарақат алған, олардың үшеуінің жағдайы ауыр. Бұл туралы жергілікті бақ хабарлады. Аталған ғимарат 1964 жылы салынған, осыдан 3 жыл бұрын жөндеуден өтті. Қайғылы оқиға жұма күні болған, ертесі күні ел президенті Александр Вучич аза тұту күнін жариялады. Сондай ақ қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, кінәлілерді жауапқа тартуға уәде берді. Қазір тергеу басталды. Испанияда тасқыннан зардап қаза тапқандардың саны 211-ге жетті. Жоғалған адамдарды іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Құтқару бригадасы бірнеше күннен бері үйінділерді аршып, қирандыларды қазып жатыр. Оған 2,5 мыңнан астам әскер жұмылдырылған. Тағы 5 мың маман келуі мүмкін. Айта кетейік, Еуропада мұндай жойқын апат соңғы рет 57 жыл бұрын Португалияда тіркелген. Ол кезде 500 адам қаза тапқан еді. Израильдің күні кеше Ливанның шығысындағы Балбек ауданына шабуылынан қаза тапқандар саны 57-ге жетті. Тағы ондаған адам жарақат алған. Бұл туралы Ливанның бұқаралық ақпарат құралдары хабарлады. Әуе соққысынан қала көп шоғырланған, тұрғын үйлерге зақым келген. Ливан денсаулық сақтау органдарының мәліметі бойынша өткен жылдың қазан айынан бері 2900-ге жуық ливандық қаза тапты. 13 мыңнан астам тұрғын жарақат алды. Израиль кейінгі 2 тәулікте Газа секторының солтүстігінде Джабалия қаласына шабуыл жасап, салдарынан 50-ден астам бала қаза тапты. Бұл туралы ЮНИСЕФ ұйымы хабарлады. Израиль әскері анклавтағы полималитке қарсы егу орталығын бомбалаған. Салдарынан 4 бала ауыр жарақат алды. Айта кетейік, былтыр қазаннан бері 43 мыңнан астам палестиналық қаза тапқан. Ал Ливан денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сәйкес Израиль шабуылынан елде 3 мыңға жуық адам қайтыс болды. 13 мыңнан астамы жарақат алған. АҚШ-та 5-ші қарашада өтетін президент сайлауынан кейін Иран Израильге шабуыл жасауы әбден мүмкін. Иран халқының рухани көсемі Аятолла Али Хаменей қарымта шабуыл жойқын болады деп мәлімдеді. Естеріңізде болса, Израиль әскері қазан айының соңында Иранның стратегиялық нысандарына соққы жасады. Шабуыл кезінде Техран мен батыс Ирандағы әскери базалар шығынға ұшыраған болатын. Хамас Израильмен уақытша қақтығысты тоқтату туралы келісімнен бас тартты. Газа секторы тұрғындарының қауіпсіздігі, тұрақтылық, көмек және қалпына келтіру жұмыстары бізді қанағаттандырмады деді. Ұсыныс белгілі бір күндерге уақытша атысты тоқтату туралы келісім жасасуда, кепілдегі тұтқындарды босатуды көздеген болатын. Хамас болса, Египет шекарасындағы бақылау өткізу пункттерін, атап айтқанда Рафах бекетін толық ашуды талап етті. Кейінгі 2 айда Доха мен Каирде бұл мәселе бірнеше рет талқыланды, дегенмен келіссөздер нәтижесіз қалды. Өйткені екі тараптың ұстанымдары әртүрлі. Қыркүйекте Израильдің Хезболла қозғалысына қарсы әскери операциясы басталғалы бері Ливаннан 470 мыңға жуық адам өзгелдерге босып кетті. Оның ішінде 25 мың ливандық Иракқа ауған. Бұл туралы Біріккен Ұлттар ұйымының гуманитарлық мәселелерді үйлестіру басқармасының Ливандағы өкілі хабарлады. Израильдің үздіксіз шабуыл салдарынан 1 миллион 200 мыңнан астам адам тұрғылықты жерлерін тастап кетуге мәжбүр. Қазір Ливанның оңтүстік аймақтарында операция жалғасып жатыр. Биыл 23 қыркүйекте Израиль Хезболла қозғалысының әскери инфрақұрылымын жоюға бағытталған солтүстік жебе операциясын бастаған болатын. Ал 1-ші қазаннан бастап Израиль армиясы Ливанның оңтүстігін атқылап жатыр. Маңғыстау облысында дірек мектептер желісі құрыла бастады. Өңірдегі білім беру жүйесін жаңғырту мақсатында отпан жобасы қолға алынған еді. Бағдарлама аясында Назарбаев зияткерлік мектептері мен білім инновациялық лицейлері тәжірибелерімен бөліседі. Жобаға 50 мектеп енді. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова бұл бағытта атқарылып жатқан жұмыстармен танысты.
Премьер-министрдин орынбасары Тамара Дүйсенова жобага енген мектептердин тыныс тиршилиги менен таанышты. Облыс орталыгындагы билим ошоктарынын материалдык-техникалык базасы биршама күчөйтүлгөн. Ал окуу сапасын арттыруу үчүн зияткерлик мектептер менен лицейлердин үздүк тажрибелери колдонулат. Биринчиден облыстык акимчилик толук оларды күрдөлүү жөндөөдөн өткөрдү. Экинчиден осындагы бизнес уюмдар ол мекемелерге, ол мектептерге өтө жакшы физикалык, биологиялык башка да кабинет, пәндик кабинеттерди берди. Энди мугалимдерге, окуу мугалимдерге балаларга билим берүү сапасын көтөрүүгө өтө жакшы мүмкүндүк туугузулуп жатыр. Жобага катышып жаткан мектептерде жөндөө жумуштары жүргүзүлдү. Кажетти окуу куралдары демөөчүлөрдүн көмөгү менен алынды. Элдин үздүк мектептери әдістемелік қолдау көрсетті. Нәтижесінде білім ордаларында заманауи талапқа сай жарақталған сыныптар, STEM зертханалары мен робототехника кабинеттері ашылды. Оған қоса арт және телестудиялар жұмыс істейді. Бұрын біздерде мысалы кейбір көрнекі құралдар бар болса, қазіргісі мысалы кеңінен балаларға қолдануға, сыныпта қол моторикасын дамытуға, сонымен қатар логика жағынан ойлауға көп көмегін тигізеді. Балалар қуана сабаққа келеді, ата-аналарда мысалы кабинеттің жасақталғанына не істегеніне көңілдері толып, барлығы мәз болып жатыр. Жобаны білім беру саласын тұрақты дамыту қоры жүзеге асырып жатыр. Ал шығындардың басым бөлігі кәсіпкерлердің демеушілік көмек арқылы өтелді. Отпан сияқты жобаларды қолдау арқылы біз келешекке қажетті білікті мамандарды тәрбиелеуге үлес қосып, осы мақсатта қолайлы жағдай жасаудамыз. Білім беру мекемелерді жаңғырту және педагогика кәсіби деңгейді арттыру балалардың сапалы білім алуына кепіл болмақ. Біз осы игі бастаман бір бөлшегі болуға және Қазақстанның интеллектуалды әулетті ел болуына үлес қосуымызды қосқанымызды қуаныштымыз. Тек қана барлығын қойып, одан кейін мұғалімдерді жаңа оқытып қана қоймай, әрине жыл бойы келесі жылдарда сүймелдейміз, олар барлығы бір жаңағы қауымдастық ретінде қарастырамыз. Жобаны іске асыру мерзімі 2 жыл, қосымша тағы 1 жыл аясында педагогтердің білімін жетілдіретін болады. Бағдарлама аясында 60 мыңнан астам оқушы жаңа білім беру жүйесіне көшеді. Ал 7 мыңға жуық мұғалім оқыту курстарынан өтеді. Тамара Дүйсенова аталған жобаны жергілікті атқарушы органдарға жүйелі түрде жүзеге асыруды тапсырды. Дильнас Тұрғазыева, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, 24 KZ. Қазақстан құны 19 миллион 500 мың доллар болатын ауыл шаруашылық өнімін сыртқа экспорттайды. Қазір бұл бағытта азық-түлік корпорациясы Өзбекстан, Қырғызстан, Қытай елдерімен келісімшартқа қол қойды. Жалпы елде отандық өнімдерді шетел нарығына шығару бағытында кешенді жұмыс жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде бір ғана Иранға 150 мың тонна арпа жіберілген, ал 10 айда шаруалар 2 миллион тоннадан астам астық сатқан. Бұл былтырғымен салыстырғанда 40%-ға көп, дейді сала мамандары. Биыл Абай облысының 200-ден астам тұрғына қайтарымсыз грантқа ие болып кәсіп ашты. Мемлекеттік қолдау аясында әр адамға берілген максималды сома 1,5 миллион теңге болды. Келер жылы бизнес ашуға ниетті кісілер үшін төмен пайызбен несие тағайындалады. Тақырыпта Рүстем Қайратұлы жалғастырады. Торғын Ысқақова мемлекеттен 1,5 миллион көлемінде грант алып, үйінің жанынан шағын цех ашты. Арнайы құрал жабдықтар сатып алды. Көп балалы ананың мамандығы кондитер. Жастайынан тәтті пісіруге әуес болған ол сүйікті ісін табыс көзіне айналдырып отыр. Бастау бизнес жобасымен жаңағы өзімнің ісімді әрі қарай көрейін жүргізіп деген өзіме ой келді. Ол жақсы мүмкіндік қой деп мемлекеттен беріліп жатқанда. Содан бастап жаңағы бизнес план жаңа жоспар құрдым. Соның сертификатқа жаңағы бір апта көлемінде оқу керек екен. Бір апта көлемінде оқыдым. Сертификатымды алдым, қорғадым. Бизнес жобамды қорғап шықтым да. Бір аптада маған хабар келді. Күніне бірнеше келі бәліш 100-ге жуық самса пісіреді. Түрлі тәтті тоқаш әзірлейді. Жасаған өнімдері ауыл тұрғындарынан артылмайды. Кондитердің еңбегін ауылдастары жоғары бағалайды. Жақсы ондай үкіметтің үйтіп көмектесіп жатқаны жастарға әсіресе бос құр қол бос отырғанша еңбек еткен жақсы ғой. Өнімдері өте дәмді. Күніне самса келеді, қолма қол өтіп кетеді. Пирогтар, торттар әртүрлі заказ беріп кетеді. Биыл облыс тұрғындары 500 000 теңгенің қайтарымсыз грантына қол жеткізді. Қаржалғандардың кәсібін арнайы мониторингілеу тобы бақылап отырады. Грант мақсатсыз игерілген жағдайда сот арқылы бюджетке қайтарылады. 14 адам грантын қайтаруға мәжбүрледік сот арқылы, өйткені мақсатсыз жұмсап қойған. Бірақ та көбінесе дәл ауқатынша мал алғандар бар, кішігірім сән салондарын ашқандар бар, қалалық жерлерде тамақ өндіретін жерлерді ашқандар бар, олардың бәрі еңбектеніп
жұмыстарын істеп жатып бастап кетті. Келер жылы өңірде 35 жасқа дейінгі тұрғындарға төмен пайызбен 5 миллион теңге несие беріледі. Бұған қазынадан 1 миллиардтан астам теңге қарастырылған. Жоспар бойынша мемлекеттік қолдауға шамамен 200-ден астам тұрғын ие болады. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Абай облысынан. Қарағанды облысында медициналық нысандардың құрылысы қарқын алды. Нұр ауданының өзінде келер жылы 10 дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік акушерлік пункт қолданысқа берілмек. Ауқымды жұмыстар ауыл медицинасын дамыту ұлттық бағдарламасы аясында жүзеге асып жатыр. Енді тұрғындар ем алу үшін Шалғайдағы аудан орталығына немесе қалаға қатынамайды. Заречный ауылында жаңа фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Бұған дейін тұрғындар ем қабылдау үшін қалаға баратын. Енді жергілікті дәрігерлер кез келген уақытта қажетті көмекті көрсете алады. Үлкен кісілерге ыңғайлы, конечно, ол жүрмейтін көліктер жоқтары бар. Оларға қиын болады таксимен әрі-бері жүру. Қазір бәрі өсіп-майды. Жаңа ғимаратқа көшкелі дәрігерлердің де жұмыс жағдайы жасырған. Бұрын қажетті жабдықтың жоқтығынан олардың қолы қысқа еді. Оның үстіне бөлмелері аяда ескі ғимарат жайсыз еді дейді осында ұзақ жылдар акушер болып жұмыс істейтін Несіп Әлнұрова. Бұрын біз отырған жұмыс орнымыз ескі болды. Ол не типовой, үй болды. Онда біз отырғанда жағдайымыз кішкене нелеу қиындау болатын. От жағылатын пеш, көмір салып, жағдайымыз жақсарды, аппараттар әкелді. Бәрі таза, жана, бәрі. Қазір Нұра ауданында медициналық нысандардың құрылысы қарқын алған. Келер жылы ауыл медицинасын дамыту ұлттық жобасы аясында 10 ауылда дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға беріледі. Жаңа мекемелерді маманмен қамту мәселесіне де мән берілген. Әр келген жас маманға 8 миллион 500 мың теңге көтермақы төленеді. Бұған қоса баспана алуына қолдау көрсетіледі. Очень сложно, чтобы село приехали. Жас мамандарды ауылға тарту өте қиын. Қазіргі әлеуметтік қолдаулар олардың қызығушылықтарын тудырып отыр. Бұрын соңды жетпеген салалық дәрігерлер келді. Қазір ауданда кардиолог қана жетіспейді. Себебі дәрігеріміз бала тәрбиесімен үйде отыр. Жалпы ұлттық жоба аясында өңірге қарасты Шалғай ауылдарда 47 медициналық пункт, 34 фельдшерлік акушерлік пункт және 11 дәрігерлік амбулатория салынады. Олар заманауи үлгіде жабдықталып, қызмет көрсету сапасы жақсарады дейді мамандар. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зулпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Шығыс Қазақстан облысында бір донор 4 адамның өмірін сақтап қалды. Инсульт алған 39 жастағы азаматтың жағдайы күрт нашарлап, көз жұмды. Туыстарымен жүргізілген әңгімеден соң марқұмның қажетті ағзасын алуға келісім берген. 6 сағатқа жалғасқан операциядан кейін қажетті органдар санавиация арқылы Астанаға жеткізілді. Осылайша бүйрек ауыстыруға мұқтаж 9 жастағы қыз бала мен 58 жастағы кісінің өміріне араша түсуге мүмкіндік туды. Жүрек пен өкпеде трансплантацияға зәру науқастарға үміт сыйлады. Елде донор тапшылығы әлі де өзекті. 4000-нан астам адам трансплантацияға мұқтаж. Негізі донордың туысқандарына үлкен тағзым, үлкен рахмет. Бір жыл көлемінде, толық бір жылымызда екі рез беріп отырмыз. Біздің Шығыс Қазақстан облысы сол екі мәйіттік донорлықтың арқасында біз 9 адамның өмірін сақтап қалдық. Ақтөбеде балалардың сұлу спортымен тегін шұғылданатын орны жоқ. Облыс орталығындағы екі бірдей бассейн жөндеуге жабылған. Жас спортшылардың ата-аналары тұрақты жаттығудан шеттеген жеткіншектердің спорттағы көрсеткіші күрт төмендейді деп алаңдап отыр. Тақырыпты тілшіміз Мансур Есқожин жалғастырады. Жас спортшылар жаттығатын шағала бассейні 1,5 жыл бұрын жабылған. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған ғимараттың ішіндегі хаузы жөнделіп, қасбеті жаңартылуға жет болатын. Жоспарға сай бұл жұмыстар биылғы мамыр айына дейін толықтай аяқталуы тиіс еді. Алайда нысан құрылысы сағызша созылып кетті. Былтыр сентябрьде береді деді. Былтыр сентябрьде қосады, ремонты бітеді деді. Ол болмай қалды, жаңа жылға шейін бітіреміз деді. Былтыр жаңа жылға шейін. Ол да болмай қалды. Енді биыл сентябрьге шейін береміз деді. Ол да болған жоқ. Енді балдарға қиын. Шағала жөндеуге жабылған соң тәрбиеленушілер достық спорт мектебіне ауыстырылды. Бірақ биыл облыс орталығындағы екінші бассейнде де күрделі жөндеу басталған. Шенеуніктер кезекпен жаңғыртуды жоспарлағанымен жауапсыз мердігердің кесірінен балалар далада қалды. Бір шамалы істейтін жерлері бар. Оны енді өзіміз ол кісілердің болмауына байланысты көп бір айдай болды. Жоқ, өзіміз жайлап істеп жатырмыз. Бассейн қазіргі таңда дайын су. Бірақ сыртқы фасад бітпей тұр. Соған байланысты бізге рұқсат жоқ.
Бассейнді жаңартуға бюджеттен 287 миллион теңге бөлінген. Қазір жұмыстың шамамен 95% атқарылыпты. Ал мердігердің аяқсыз қалдырған жұмысын бассейн қызметкерлері жалғастыруға мәжбүр. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы өкілі Шағала мектебі келесі апта жұмысын жандандырады деп сендірді. Подрядчик признан недобросовестным. Жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер жосықсыз деп танылды. Сондықтан жұмыс мерзімінен кешігіп жатыр. Алдағы аптадан бастап бассейнді ашуды жоспарлап отырмыз. Ал Достық бассейнінде жөндеу жұмыстар кестеге сай жүріп жатыр. Қаңтар айында қолданысқа беріледі. Жалпы Ақтөбе облысында 3000-ға жуық бала су спортымен айналысады. Олардың жартысынан астамы аталған мемлекеттік бассейндердің тәрбиеленушілері. Мансұр Есқожин, Болатбек Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 кезет. Қарағандыда мал ұрлығына қарсы бекетте 40 бас жылқы тиеген жүк көлігі тоқтатылды. Тексеру барысында жылқыларда Ақтоғай ауданына қарасты қыстақтардың бірінен қалаға сатуға әкеле жатқаны белгілі болды. Бірақ малдың иесін дәлелдейтін құжаттары болмаған. Полиция қызметкерлері жылқыларды суретке түсіріп, ауыл тұрғындары отыратын әлеуметтік желіге салған. Нәтижесінде ауыл малын бағатын бақташы өзіне тиесілі жылқылар таныған, сөйтіп тәртіп сақшылары өзге де жәбірленушілерді және қылмысқа қатысы бар тұлғаларды анықтау бойынша тергеу бастады. Қарағанды облысынан хабар түсті, ұрланған жылқылар келіп әкелді деген. Полициядан сондай хабар келді. Сол себеппен келіп, Үштөбе ауылында қораға қамапты. Соның ішінен біздің тамбасы бар, азотпен басылған СК-23 нөмірімен 2 қола жылқыны таныдым өзімдікін, біздікін. Үшіншісі тамбасы жоқ, біздің тұқымдас қара түсті. Бұнан оны да таныдым. Ақтөбе облысында батпақта тұрып қалған 7 адам құтқарылды, оның 3-і бала. Диспетчер пультіне Ырғыз ауданының Нұра ауылынан жолға шыққан 7 адамның жоғалғаны туралы хабарлама түскен. Іздеу жұмыстары кезінде жолаушылар мінген көлік елді мекеннен 30 шақырым қашықтықта батпақта кептеліп тұрған анықталды. Құтқарушылар оларды аман есен үйіне жеткізді, ешқайсысы зардап шеккен жоқ, дін аман. Синоптиктер күн райының қолайсыздығына байланысты бірқатар өңірді ескерту жариялады. Бүгін Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қостанай облыстарында көктайғақ болуы ықтимал, ал Қызылорда, Атырау, Петропавл өңірінде жел күшейеді. Кей жерлерде желдің жылдамдығы секундына 20 метрден асуы мүмкін. Сондай-ақ солтүстік Қазақстан, Алматы, басқа қалаларда күндіз жауын жауып, тұман түседі. Ал елордасы Астанада бүгін ауа температурасы қолайлы, яғни күндіз 11-13 градус шамасында жылы болады. Ел ақпаратына ойсайық, Қарағанды облысының Шалғай ауылында сабақ беретін ұстаз өзінің озық тәжірибесімен бөлісу үшін шетелге шақырту алды. Үздік сынып жетекшісі 2024 республикалық байқауында жүлдегер атанған Анна Калтунова Нұра ауданының Ахмет ауылындағы мектепте информатика пәнінен екі тілде сабақ береді. Үлгілі ұстазбен әріптесіміз Руслан Нұрланұлы жүздесіп қайтты. Анна Калтунова осы Сәкен Сейфуллин атындағы мектептің түлегі. 2014 жылы жоғары оқу орнын бітіріп, туған жерге оралған. Қазір информатика пәні мұғалімі болып жұмыс істейді. Мен Ахмет ауылында дүниеге келдім. Осы мектептің оқыдым. Осы мектепті оқыдым. Екі тілде сабақ беремін. Мен қазақ тілін балалармен бірге үйреніп жүрмін. Үздік сынып жетекшісінің байқауында екі тілде жобалар дайындадым. Үздік сынып жетекшісі 2024 байқауының облыстық кезеңіне 5000 ұстаз қатысқан. Соның 312-сі іріктеліп республикалық кезеңде бақ сынады. Бір тұтас тәрбие тақырыбында өткізілген жарыста Аннаның инновациялық технологияға сүйенген әдістемесі жоғары бағаланып жүлделі болды. Мысалы, мына сыр сандық жобасы аясында жасалған электронды кітапты QR кодты енгізу арқылы шолып шығуға болады. Мұнда Сәкен Сейфуллиннің өмір жолы, Ахмет ауылы төңірегінде ұстаздық етіп мектеп ашқан кездері жөніндегі ақпараттар және шығармалар қамтылған. Мектепте біртұтас тәрбие бағытында, бағдарлама бағытында қазақтың құндылықтары жайында көп деген мәліметтер, өзі әдіс тәсілдер өзі ойлап тауып балалармен жұмыс жасайды. Әр сабағын осы қызықты тиімді өткізгеннен кейін балалардың барлығы жақсы көреді. Барлығы бағалайды. Еңбегін бағалап, үнемі сабаққа дайындалып, белсенді келіп отырады.
Анна мектептен тыс әлеуметтік желіде өзінің парақшасын жүргізеді. Әлемнің түкпір-түкпірінде оқырманы баршылық. Тіпті өзінің оқыту әдістемесімен бөлісу үшін шетелге де бірнеше мәрте шақырту алыпты. Тек қана Қазақстан емес, Ресей, СНГ елдері, оның сыртында даже Европа елдерінен, Венгриядан, Сербиядан, Грузиядан тағы қызығушылық білдіретіндер бар. Беларусияда министрдің бір мектебі, элитный мектеп дейміз, алдыңғы қатар мектебі. Солар оған шақырды да, шақырады, келіңіз бізде бір семинар өткізіңіз деген сияқты. Осылайша Шалғай ауылдағы шағын мектепте сабақ беретін ұстаздың есімі шартарапқа мәшһүр. Аннаның мақсаты мектепте оқытудың тиімді әдістері мен инновациялық тәсілдерін енгізуге барынша үлес қосу. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ағанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды облысы, 24 кезе. Биыл Қостанай облысындағы 22 мектепте шахмат пәні енгізілді. Адамның ой өрісін дамытатын тақталы ойын негіздері бірінші сыныптан бастап оқытылады. Сонымен жаңа пәнге балалардың қызығушылығы қандай екен? Өңірде шахматты дамытуға алғышарттар бар ма? Тілшіміз зерделеп көрді. Қостанайдағы нөмірі 24-ші мектеп гимназияның денешінік тұру мұғалімі Мұрат Жоламанов үшін шахмат таңсық емес. Бұл ойын түрін 5 жасынан үйреніп, талай дүбірлі жарыстарға қатысқан. Енді білген түйгенін балаларға үйретіп жүр. Шахматты үйретуге әртүрлі әдістемелер бар. Әрине, ол бірінші сыныптарға арналған бөлек. Жеткен балаларға бөлек бағдарламалар бар. Балаларға түсінікті және бізге де түсінікті деңгейде көрсетілген. Бұл мектепте 2 жылдан бері шахмат үйірмесі жұмыс істейді. Сондықтан оқу бағдарламасына биыл пән ретінде енгізілгенде еш қиындық болмаған. Қазір бірінші сыныпта оқитын 55 бала осы ойынның әліппесін игеріп жатыр. Оқу бөлмесінің жабдықталуы да өзгеше. Кішкентайлардың отырып жатып ойнауына да мүмкіндік жасалған. Ата-аналар шахматпен айналысқаннан бері балалардың танымдық қабілеті артқандығын растап отыр. Менің балам Нурия шахмат үйірмесіне бірінші сыныптан барып жүр. Ол қалалық, облыстық турнирге қатысты, қалалық турнирге бірінші орын алды. Менің байқауым ол ойын қабілеті жақсарды, оқуды жақсарды, кітапқа қызығушылығы пайда болды. Еңбегері Сайран Бұққанов өңірде шахматты кеңінен дәріптеп жүрген жандардың бірі. Жақында ол Харков ауылында өз атындағы кубокты сарапқа салған балалармен ересектер арасында ашық турнир өткізді. Оған Петр Костенко, Нұрлан Ибраев сияқты гроссмейстерлер, әлем чемпионы жас шахматшы Иман Набиев қатысты. Жүлде қоры қомақты. Осындай жарысты ауылда ұйымдастырудағы мақсат ақыл ойды дамытатын ойынға ауыл балаларын кеңірек тарту, дейді ардагер. Шахмат сабағын түгел енгізу керек. Міне әсіресе мына ауыл жақта. Мен мына біздің мектеп директорына сұрадым, бізде сабақ болыпты. Бірақ биыл айтады, ставканы алып қойды, сендер керек жоқ. Бұл дұрыс емес қой. Бірінші назарда ауылдың балаларына аудару керек. Сол балаларды шығарып, мына көрсетіп, дамытып, нетсе олар да гроссмейстер болады. Ресми дерекке сүйенсек, облыс бойынша 2000-нан астам бала тұрақты түрде шахматпен айналысады. Енді пән ретінде мектеп бағдарламасына енгізілуімен олардың қатары еселеп артуы тиіс, дейді сала мамандары. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Черногорияның Будва қаласында бокстан жастар арасындағы әлем чемпионаты жалғасып жатыр. Финалдық кездесулер 2 күнге созылады. Алғашқы күні қазақстандық қыз-жігіттер тарихи нәтиже тіркеді. Олар 3-1 алтынды жеңіп алды. Бұған дейінгі ең жоғарғы көрсеткішіміз 2 алтын болатын. Оны ұлттық құрама өкілдері 2018 жылы Будапештте өткен әлемдік аламанда тіркеді. Ал Будва қаласындағы дүниежүзілік додада 3-1 спортшымыз чемпион атанып рекорд жаңартты. Қазақстандық спортшылар арасынан ең бірінші болып шаршаланға 67 келідегі ұлттық құрама капитаны Төрехан Сабырхан көтерілді. Ол кубалық Дэвид Эспиносаны жеңді. Еске сала кетейік, Төрехан алғашқы айналымда Черногория боксшысымен кездесуі керек еді. Ол жекпе-жектен бас тартты. Әрі қарай Шымкентті көрген Ауғанстан, Өзбекстан және Қытай боксшыларынан басым түсті. Жеңіс жолын 75 келідегі Санжарәлі Бегалиев жалғады. Ол финалда өзбекстандық Джафарбек Шахбазовпен жолығып, айқын басымдықпен ұтты. Тіпті кездесу ортасында қарсыласын есеңгіретіп, төреші нокдаун ашты. Әлемдік аламанның іріктеу кезеңдерінде Санжарәлі Румыния, Болгария, Куба және Польша спортшыларын жеңді. Осылайша ұлттық құрама қоржынына 2-ші алтынды салды.
Аружан Зейнулаева да әлем чемпион атанды. Ол финалда Өзбекстандык Рухшона Парпиеваны айқын басымдықпен жеңді. 81 келіде өнер көрсететін Аружан алғашқы айналымдарда Ресей және Польша боксшыларын қапы қалдырып, ақтық сынға өткен болатын. Осылайша ол да алтын жүлдеге қол созып, отандық бокс тарихын жаңғыртуға үлесін қосты. Алда тағы бір жарыс күні бар, яғни тағы 4 қазақстандық боксшы алтынға таласады. Атап айтқанда, 51 келідегі Бексұлтан Боранбек колумбиялық Джастин Моренмен кездеседі. 71 келідегі Өнер Сейілхан ресейлік Алексей Гуковпен жолығады. Ал қыздар арасында 50 келідегі Элеонор Тұрғанова бейтарап тудың астында өнер көрсетіп жатқан боксшымен, 66 келідегі Ұлдана Таубай ирландиялық боксшымен жұдырықтасады. Барлығына сәттілік тілейміз. Әсия Нұрлыбаева, Аслан Қаженов, 24 KZ, Черногория. Ақтөбеде 30 жылға жоқ жөндеу көрмеген ауылдар абаттандырылып жатыр. Облыс орталығындағы көп қабатты баспаналардың алдына асфальт пен жаяу жүргіншілер жолы төселіп, балалар алаңы орнатылған. Кешенді жоба аясында 39 үйдің ауласы қамтылды. 30 жыл бұрын салынған Есет Батыр көшесіндегі бұл үйлердің ауласы күрделі жөндеу көрмеген, қолданысқа берілген сәтте төселген асфальт әбден ескіріп, шұрық тесік болып жататын. Тозығы жеткен балалардың ойын алаңы да қайта жаңаратынына жергілікті халық дән риза. Тұрғындар енді үш ғимараттың қасбетін жөндеуді көздеп отыр. Біз модернизация бағдарламасымен үйлердің қабырғасын жөндеп, бір түске бояп алғымыз келеді. Подъездердің терезесін ауыстырып, кіреберіс тұстағы маңдайшаларды жөндеп қажет. Ақтөбедегі үлгілі үйлердің бірі болуды жоспарлап отырмыз. Биыл облыс орталығындағы 25 аула жөнделді. Асфальт жабындысы мен жаяу жүргіншілер жолынан бөлек кешенді жоба аясында суағарлар мен электр шамдарын орнатуда қарастырылған. Балалар ойын алаңы салынып, есік алдына орындықтар қойылады. Жалпы бұл жоба үлкен жоба. Бұл жобада 100 аула маңы қарастырылған негізі биылға реализация жүріп отырған тек 25-інде. Алдағы уақытта біз жаңадан жобалар дайындап отырып, онымен қатар келесі жылы тағы 75 жоба бойынша бұйыртса реализациясын бастаймыз. Ескірген аулаларды жаңғыртуға бюджеттен 970 миллион теңге қаржы бөлінді. Күн райы суығанша мердігер тротуар плиткасын төсеп, электр жарығын жүргізеді. Биылға жоспарланған жұмысты аяқтадық. Алдағы жылы балалар алаңына асфальт пен резенке жабынды төселеді. Кемшіліктер анықталып жатса, оны да түзейтін боламыз. Жалпы Ақтөбеде қазір 1800-ден астам көп қабатты үй бар. Олардың 1500-ға жуығы өткен ғасырда салынған. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе, 24 KZ. Түркістанда таза Қазақстан акциясы аясында жалпы қалалық тазалық шарасы өтті. Оған ардагерлер, мемлекеттік қызметкерлер, депутаттар, коммуналдық сала қызметкерлері қатысты. Табиғат жанашырлары қала көшелері, көп қабатты тұрғын үйлер мен балалар алаңын қоқыстан тазартты. Сенбілікке 1000-нан астам адам қатысып, 22 арнайы техника тартылды. Бұл жерде тастақ деген жер болатын тұғын. Жердің бәрі карьер, тас, адам кіріп шығуға мүмкіншілік жоқ тұғын. Қазір мінекей бәрі тегістеліп, саябақ болды. Осы жерде тазалап, тал егіп, болашағымызға үміт күтіретін жағдайда жүрміз. Жақын маңдардан, тұқымбақтардан ағаш алдырғанбыз. Осы өзіміздің жерге бейімделген ағаштар. Ағаш егу маусымын аштық бүгіннен бастап. Қараша айының 20-сына дейін қала аумағына 40 мыңнан астам ағаш егілетін болады. Африкада күннен қуат алатын мотоцикл 6 шақырым қашықтықты жүріп өтті. 17 күнде қара құрлықтың 3 елін аралады. Сондай-ақ саяхат кезінде бір аккумулятормен 113 шақырым жүріп өтіп жаңа рекорд орнатты. Ал сапарының соңғы күнінде 18 сағат ішінде 1000 шақырымды бағындырған. Көлікті құрастырушылар инфрақұрылымы нашар шалғай аудандарға жаңартылатын энергия көздерінен қуат алатын көлікпен де жетуге болатынын көрсетіп отыр. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Арнамыздың әлеуметтік желідегі парақшаларына тіркеле кетіңіздер. YouTube арнамызды қарап, тікелей эфирде жаңалықтарымызға куәгер болыңыздар. Сонымен қатар біздің Telegram арнамызға да тіркеліп, 24 KZ арнасының сонымен қатар жаһандағы елдегі жаңалықтан құлағдар болыңыздар. Амандықта жолығайық. 24 KZ қосулы болсын.